Әр бала бір әлем. Оның бойындағы қабілет қарымды дамыту ата-анамен қатар ұстаздардың да басты міндеті. Жас ұрпақтың дарынын дамытып, өнер сахнасына шығарып отырған Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылындағы Жасұлан оқушылар үйінің орны ерекше. Ұйымшыл ұжым биыл да жылдағы әдетінен жаңылмай, өнерлі өрендерді жинап, ауыл тұрғындары мен ата-аналарға арналған Жайдарлы жас ұландар атты концертті ұйымдастырды. Балғындардың бағдарламасы ерекше қойылыммен басталды. Жирана. Жирана, қайда кеттің? Ассалам алейкум. Уа алейкум ассалам. Ораз құтты болсын. Ақ болмасыңыз көп болсын. О, сенлерді бар ошың жылап қап. Оқушылардың қабілет қарымын осы концерттен байқауға болады. 6 мен 7 жас аралығындағы қыздар Наурыз биін билесе, 8-10 жастағылар аққу болып мың бұралды. Ал 10 және 15 жас аралығындағы балалар қыз бен жігіт айтысын ұйымдастырса, домбыраның құлағында ойнайтын балдырғандар күй тартыспен жиылған жұрттың делебесін қоздырды. Оқушылар үйінде ән салуды үйренген Мейірбек әуелете ән шырқап жиналған жұрттың көңілін көтере түсті. Бүгін өткізіп атқан шарамыз, біздің Жасұлан оқушылар үйінде өте көп өнерпаз оқушыларымыз. Ән, би, домбыра, тағы басқа үйірмелерде. Осы бүгінгі концертке қатысатын оқушыларымыз түрлі облыстық республикалық байқауларына қатысып, жүлделі орындарға ие болып. Содан осы бүгін біз есеп концерт өткізіп атырмыз. Сол балалардың жылдық есеп беру концерті. Жылда бұндай концерт жылына бір рет өткізіледі. Дәстүрге айланып, осы біз 5-ші рет өткізіп атырмыз. Ауылдың талай өнерлі жастары осы Жасұланның шағын сахнасынан төлеп ұшқан. Әу дегеннің бәрі әнші бола бермес демекші. Бүгінгі концертте жарқ еткен жеткіншектердің барлығы бірдей үлкен сахнаға шықпауы да мүмкін. Бірақ өнерге жақын баланың рухы биік, жақсы адам болып өсетіні сөзсіз дәлелденген дүние. Әсел Берқали, Айбек Нұрқасым, Рашид Шүкірәлиев, Күліп Оян, Алматы.